Гаку арнасында эксклюзив. Жеке өмірін елден жасырып жүретін әншілердің бірі Айқын Төлепберген қызықты жаңалығымен бөліспек. Туған күніме дейін бір қызықты жаңалық болады, Алла қаласа. Ол қандай жаңалық? Мүмкін шығармашылыққа байланысты болар. Творчество емес, бір... Дәл тұрмызда бизнес показаски деп тұр. Алла қаласа, туған күніме дейін, 13 февральға дейін бір... Бизнес показаски туралы бір жаңалық болайын деп тұр. Инстаграмнан көресіздер, бір пост шығарам, көрерменнен бір нәрсе сұрайым. Бір нәрсе деген Айқынның жаңа бизнесі. Бір бизнес ашайын деп отырмын, Алла қалса. Я өнер жолын әншіліктен бастаған Төлепберген енді бизнеске бет бұрмақ. Әрине мүмкіншілікті жіберіп алмай, танымалдылықты, жағдайды пайдаланып қалу керек емес пе? Әншімін, бірақ енді арасында енді әнші болғаннан кейін әншілікті пайдаланып басқа да бір бизнес ашып отырмын. Айқынның басқа салаға бет бұруының басты себебі де жоқ емес, ол қосымша табыс көзі. Да, қосымша табыс. Дұрыс, Айқын. Алған бетіңізден қайтпаңыз. Ал Төлепбергеннің қандай бизнес ашатынын білгілеріңіз келсе, әншінің парақшасын бақылап жүріңіздер.